жалдамалы жұмысшылардың жалақысын өстіру қажет дейді сенатор Мұрат Бақтиярұлы. Бұған дейін мемлекет басшысы өз жолдауында үкіметке бизнесті жұмысшылардың айлығын арттыруға ынталандыруды тапсырған болатын. Сенатта өнеркәсіпті дамытуға арналған заң жобасын қорғаған индустрия министрі Бейбіт Атамқұлов өнім көлемі артқанда ғана жалақы өсіруді талап ете аламыз деп отыр. Ресми дерекке сүйенсек, елде 6,5 миллионнан астам қазақстандық жалдамалы жұмыста еңбек етуде. Бұл ресми дерек. Бейресми мәліметте оның көлемі 2 есе көп. Қазақстанда жұмысшылардың бір бөлігі мемлекетті қызметте еңбек етуде. Әлеуметтік салада жұмыс істеп жатқандардың жалақысы да өсуде. Әрине, қымбатшылық тиындап қосылған айлықты жеп қойып жатыр. Бүгінде қазақстандықтардың тапқан табысы тамағынан аспай қалуда. 2018 жылдан бері елде ең төменгі жалақы көтерілген жоқ. Енді президенттің жолдауында айтылғандай, 2022 жылдан бастап ең төменгі жалақы көлемі 42,500 теңгеден 60,000 теңгеге өседі. Оның игілігін 1 миллион қазақстандық қана көре алады. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жалдамалы жұмысшылардың да жалақысын өсіру үшін бизнесті ынталандыруды тапсырған болатын. Алайда бұл орайда жалдамалы жұмысшылардың мүддесі қорғалмай қалып отыр. Себебі жекеменшік кәсіпорындар жұмысшылардың айлығын өсіру өсірмеуді өзі шешеді. Жылдап жалақысы өспей отырғандарды қазір инфляция қысып жатыр. Сенатор Бақтиярұлы жалдамалы жұмысшылардың жалақысын өсіруді ұсынады. Елімізде мұндай 6,5 миллион жұмысшы бар. Депутаттың айтуынша, бейресми дерек бұдан 2 есеге көп. Президент халыққа арнаған жолдауында үкіметке бизнесті өз жұмысшыларын жалақысын көбейтуге ынталандырудың ұтымды шараларды әзірлеуді тапсырған болатын. Қазір ресми мәліметтерге сүйенсек, елімізде 6,5 миллиондай жалдамалы жұмысшылар бар. Бұл ресми мәлімет. Бейресми мәлімет бұдан да көп. Бұлардың соңғы 10 жылда еңбекақы төлеу қорының өсуі кәсіпорын иелерінің пайдасынан шамамен 60% артта қалды деп есептейді. Бейресми мәлімет бойынша бұдан да көп. Индустрия министрі болса, өнеркәсіп кәсіпорындарында өнім өскен жағдайда ғана жұмысшылардың айлығын көтеруді талап ете аламыз дейді. Ал президент айтқандай, ол үшін бизнесті ынталандыру мәселесін үкімет енді қолға алмақ. Жалға алынған жұмысшылардың ең бірінші біліктілігі өсу керек. Себебі кәсіби біліктілігі. Сонымен бірге жаңа модернизация өткеннен кейін өнімнің өзінің производительность труда ол да өсе бастайды. Соған байланысты бұлардың енді жалақысы өсуі керек. Әзірге Атамқұлов өндіріс орындарын модернизациялау керек деп сөзбен жоспарлап отырғанда, жұмысшылардың тауып жатқан табысы қымбатшылықты игере алмай жатыр. Өндірістің қарқынды жұмыс істеуі жұмысшыға байланысты екені мәлім. Егер оларға өз уақытында мардымды жалақы төленбесе, айлығы өспей жатса, кәсіпорындарда ешқандай береке болмайды. Бұл өндіріс қарқынын төмендететіні сөзсіз. Еліміздің еңбек кодексіне сәйкес өндірістік кәсіпорындарда жұмысшылардың жалақы мөлшері инфляция деңгейінен кем болмауы тиіс. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.